Италияның Милан қаласында Amazon компаниясының жүргізушілері ереуілге шықты. Олар жалақыны көтеруді талап етіп отыр. Жұмысшылардың айтуынша, 9 сағаттық жұмыс уақытында 120 рет тауар жеткізіледі екен. Сондықтан айлық атқарылатын жұмыс көлеміне сай емес. Бұл мәселе Amazon-ның кеңеюінен туындаған. Қазір Ломбардия өңіріндегі Amazon компаниясының 4 дистрибьюторлық орталығында жұмыс тоқтап қалды. Айта кетейін, бұл Amazon жұмысшылардың алғашқы наразылық акциясы емес. Былтыр қарашада мыңдаған қызметкер еңбек шарттарын жақсартуды талап етті. Содан кейін жалақы сағатына $15 көтерілсе де, жұмысшылардың оған көңілі толмай отыр.